Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Бұл Сыр мектеп лицейінің 11 сынып оқушылары Аяш Дәулет және Отарбаева Аяжан. Бүгін біз бұл видеода OpenToonz бағдарламасында аудиожолын қосу мен дыбыс жазуды үйретеміз. Алдымен біз менюдағы тапсырмалар тақтасынан аудиомызды мышканың сол батырмасымен ұстап, бірінші кадрға апарамыз. Осындай терезе шығады, одан импортты басамыз. Міне, енді біз сценаны қоссақ, аудио қосылады. Осымен біздің аудиожол дайын. Енді дыбыс жазуды көрсетеміз. Ол үшін Windows батырмасын басып, Record аудионы таңдаймыз. Осындай терезе шығады, қызыл батырманы басып, дыбыс жазамыз. Мысалы, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Біздің дыбыс жазуымыз дайын. Сіздерге видео түсінікті болды деген ойдамыз. Келесі кездескенше.